Бүгін біз Возрождение Ертугрул сериалының 26-30 бөлімдеріне шолу жасаймыз. Достар каналымызға тіркеліп, қолдау білдіруді ұмытпаңыздар. Ал енді же кеттік. Сонымен Ертугрул Халимемен кездесті. Ол әкесімен сөйлесіп тұрады. Осы жерде сатқындардың көп екенін айтып жатыр. Эмир болса, Назирге қарап, "Сен ғашық болып көрдің бе?" деп қояды. Ертугрул Халименің әкесімен сөйлесіп тұрғанда, бір қызметкер келіп, Халименің әкесін Эмир шақырды дейді. Содан бұл кетіп қалады. Тайпаға Сулейман шах оралады, сосын жаңа жерге қонысы үшін дұға жасайды. Эмир болса Халименің әкесіне жақындап, "Сіз екеуміз бірге болайық. Сіз Селжұқтың тұқымысыз ғой. Біз күшті боламыз" дегендей сөздерді айтады. Артынан Эмир қарындасына келеді, сонда көмекшісі осында Ертугрул болғанын айтады. Басқа бөлмеде Ертугрул мен Халиме бір-біріне қарап тұр. Бір кезде бөлмеге Эмир келіп, Ертугрулға шабуыл жасайды. Ертугрул Эмирді ұстап алады. Артынан Назир адамдармен жақындап қалады. Ертугрул Эмирді тұтқынға алады. Тайпа жақта Атабей бәріне Алеппенің жағдайын айтып отыр. Мына жақта бөлмеге Назир кіреді. Сол кезде Ертугрул оған "Адамдарыңды алып кет, сосын мен тыныш кетіп қаламын" дейді. Ертугрул Эмирді бірге алып сыртқа шығып кетеді. Сосын қашып кетеді. Бөлмеге Халименің әкесі жетіп келеді. Сосын Эмир келіп, қарындасын бір береді. Сонда Халиме Ертугрулды жақтап, оның ешқандай да сатқын емес, негізі ол бізді темплейлерден құтқарған дейді. Эмир кетіп қалады. Ертугрул болса жертөлеге Бамси мен Доганға келеді. Эмир Атабейдің қаңлы тайпасында тығылып жүргенін айтады. Артынан Эмир Халиме мен әкесін шақыртады. Сосын Эмир әңгімені бастап, тікелей Халимеге үйленгісі келетінін айтады. Қамау жақта темплейлер Афшин бей мен оның досының сырын біліп қояды. Солай мына екеуі әскерлерімен төбелесіп кетеді. Сосын сыртқа шыққанда артынан крест тағушылар әскерінің басшысы айқай салады. Екі жақ төбелеседі. Нәтижесінде Афшин бейдің досы мерт болады. Афшин бей қашып кетеді. Қамау ішінде оған Изадора көмектесті. Ал Ертугрул Бамси Доган шуы жол жүреді тайпа жаққа. Афшин бейге көмек берген Изадора кезінде әкесіне Мұсылман ибн Арабидің көмектескенін айтады. Тургутты әбден қинап тастаған. Тайпа жақта тұтқындалған Эсма деген қызға Айқыз барып, "Тургут қайда?" деп оны өлтірмек болады. Әкесі дәл уақытында келіп, Айқызды тоқтатады. Ертугрул абыроймен тайпаға оралып, әкесімен жүздеседі. Бәрі мәз болып жатқанда, әкесі оған Курдуглудың қулығын ескертеді. "Сен жоқта саған жала тастады" дейді. Бір кезде шынымен халық айғай шығарып, "Ертугрул шық кәне, қалай ғана бауырларды өлтірдің" деп жатады. Ертугрул болса жұртқа қарап, "Тыңдандыр, бұл жала" дейді. Сосын әр қарай, "Егер маған жала жапқан адам әдейі біліп тұрып өтірік жала жапса, мен оны өз қолымен өлтіремін" дейді. Курдуглу тыңдап тұр. Солай жұрт Ертугрулды біраз тыңдап артқа шегінеді. Екінші күні түскі аста Сулейман бәріне ақыл айтады. Курдуглу да отыр. Сосын жұртқа қарап, "Біз Алеппе қаласын сатқындардан тазалау керекпіз" дейді. Ертугрул Демирге келіп еді, ішінде Айқыз жүр. Ол Ертугрулға қарап, "Қалай ғана Тургутты лақтырып кеттіңдер, неге оған көмектеспейсіңдер" деп ашумен неше түрлі сөздер айтып тастайды. Ертугрул болса, "Міндет түрде біз Тургутты алып келеміз" дейді. Қамау жақытта Афшин бей, Егит және Изадора үшеуі сөйлесіп тұр. Изадора енді барынша мыналарға көмектесуде. Тайпа жақта Курдуглу мен Алпагру екеуі тағы да өздерінің былықтарын жасамақ болып отыр. Ертугрул Эсма отырған жерге келеді. Ол жерде мына қыз мүләйісініп, өзінше аппақ періштеде етіп өзін көрсетеді. Ертугрул пышағын алып шығып, артыңғы шашын кесіп, оның христиан екенін біліп алады. Атабей ашуланып, ана елді қылқындырып өлтірмек болады. Ертугрул оны сабырлыққа шақырады. Кешке жиналыс болады. Ол жерде әншілер ән айтады. Түнге қарай бір адамдар пайда болып, Эсманы өлтірмек болады. Ертугрул уақытында үлгеріп, бәрін қырып тастайды. Біраздан кейін осы тайпаға Титус өзінше жолаушы ретінде келеді. Титус артынан Курдуглудың шатырына кіреді. Содан кейін Курдуглу Титусты Сулейман шаққа апарып, "Керемет саудагер" деп таныстырады. Біраздан кейін осы жерге Ертугрул келеді. Ол бірден Титусты таниды. Титус болса, "Сендер маған тамақ бердіңдер, мен оны ұмытпаймын" деп қояды. Біраздан кейін осы жерге Алеппе сұлтанынан әскер адамдар келіп, Сулейманға ескерту хатын береді.
Сосын біраздан соң Сулейман мен Ертугрул екеуі ақылдасып отырады. Оларға қарсы шыға алмаймыз. Олардың күзеттегі адамдарының өзі біздің әскерден көп дейді. Ертугрул. Біраздан кейін Ертугрул ата бей бәрі сөйлеседі. Ертугрул оларға темпелейлер жаққа баратын айтады. Тургутты алып келемін дейді. Тетус болса Хайме анаға жақындап, мына кавьорларың керемет екен дейді. Артынан Титус арнайы үйретілген көгершіндермен тайпадағы соңғы жаңалықтарды жібереді. Алеппо жақты Халименің әкесі қызына қарап, Аль-Азиз эмирдің айтқан ұсынысын айтады. Оған Халиме шошып кетеді. Әкесі қызын сол эмирге беремін деп шешеді. Осы арқылы Египетті қайтарып аламыз деп қояды. Халименің көңілгіге түседі. Ал Ертугрул бірнеше адаммен жолға аттанады. Гендуду да бірге кеткен екен, соған Селжанның жаны шығып кете жаздайды. Афшинбей болса өл адамдардың арасында бірге кетіп жолда түсіп қалады. Селжанның есі шығып жатқаны бекер емес екен. Сөйтсе, Селжан мен Курдуглу сол баяғы бір-бірімен сөйлесіп Ертугрулға тұзақ құрмақ екен. Бірақ олармен бірге Гендуду да кетіп қалған еді. Ертугрул әскерімен орман жақта кетіп бара жатыр. Оларды крест тағушылар әскерінің басшысы адамдармен көріп қалады. Біраздан кейін екі жақта қылыштасу болып кетеді. Ертугрул болса әлгілердің бастығына тұзақ құрып, сонымен төбелеседі. Әр жақта бамсы гендулулар қарсыластарын жеңеді, ал Ертугрул мынаны жеңіп тастайды. Тағы да бір қарсылас келе жатқанда айқыс пайда болып Ертугрулға көмектесіп қалады. Алеппо қаласында Афшин бей Ибн ар-Раби шәкірдің қасында отыр. Бір кезде эмир келе жатқасын бәрі жан жаққа тығылып қалады. Эмир келіп мұны ұстазға өзінің жүректегі сезімін айта бастайды. Мен біреуге ғашық болдым, үйленгім келеді, жүрегімнің қалауын таптым деп қояды. Сосын Халиме деп қалады. Сонда мұны ұстаз да тығылып тұрған Афшин бей де бір түрлі болып қалады. Тайпа жақты Курдуглу мен Титус тамақтанып отыр. Орман жақты ай қыз білдірпей ұсталынып қалған қарсыластың бастығын атқа байлап, оны өлтірмек болады. Ертугрул уақытында үлгеріп, сосын ай қызға ұрсады. Ол бізге керек дейді. Халиме мен әкесі бөлмесінде болады. Бір кезде ол жерге эмир келеді. Сосын эмир Халиме мен жеке қалып, оған өзінің сезімін айта бастайды. Халиме болса шарт қояды. Егер де інім Египетті әкелсеңдер, аман сау, сонда сізге тұрмысқа шығатын шығармын дейді. Қиын шарт қойған екен. Эмир кеңесшісі Назирге барып соны айта бастайды. Бірінші рет менің ұсынысымнан әйел бас тартты. Мен түсінбей тұрмын. Бұл Халимеге мен де менің байлығым да менің мәртебем де қызық емес екен дейді. Ертугрул болса ойлана келе әлгі тұтқындағы адамды босатады. Сосын артынан Хамза деген Гюндудудың қызметшісін жібермекші болады. Айқыз болса, мен де Хамзамен барамын дейді. Қамауда Изадора мен Егит не істерін білмей жүр. Біраздан кейін әскерлер келіп, Егитті бір жерге алып әкетпекші болады. Тургут еш сезімсіз қарап тұр. Налар Тургуттың есін әбден ауыстырып тастапты. Осылайша біздің шолуымыз аяқталады. Келесі кездескенше.